Дәрмен Садуақасовтың Шахмат Академиясының қолдауымен Балапан телеарнасы ұсынады. Жақсылап жасырынғанын қарашы. Сендердің кезектерің. О, қараңыз, қара атты алуға болады. Аламыз ба? Бізге шақ қойды. Ұлы мәртебелім сізге шегіну керек. Ауыз түйіс жасаймыз ба? Болмайды. Өкінішке орай бұл ережеге қайшы болады. Неге? Ешқандай кедергі жоқ қой. Егер патша басқа шаршыға жүріп кейін қайтып өз орнына келсе, ауыз түйіс жасай алмайды. Міне ереже осындай. Осылайша патшаның кез келген қозғалысы ауыз түйіс мүмкіндігін бір жола жояды. Мәс саған. Ал мен ойша қара патшаны жеңіп тастабим. Не болды? Ауыз түйіс болмай қалды ма? Ал біз бұлай істейміз. Енді олар ауыз түйіс жасай ма? Жоқ, олардың кемесі бір рет қозғалғандықтан енді ауыз түйіс жасай алмайды. Ия, мұндай ереже кемеге қатысты да қолданылады. Естеріңде болар, егер патша орнынан қимылдаса, кез келген ауыз түйіс мүмкін болмай қалады. Ия, есімізде. Алайда, егер кеме қозғалып, ал патша орнында тұрса, қозғалыссыз тұрған екінші кемемен ауыз түйіс жасауына болар еді. Бірақ қаралардың екінші кемесі жоқ. Түсінікті. Ал қалай енді сіздерге ауыз түйіс болмай жатыр ма? Қап! Мұнда ақ патшаға шақ қойылып тұр. Ауыз түйіс керек. О, біз қысқа жаққа да, ұзын жаққа да ауыса аламыз. Ауыса алмаймыз, Азат. Неге? Себебі патшаға шақ қойылып тұр. Ереже бойынша шақтан қашып ауысуға болмайды. Ой, бұ, солай ма? Қап ережесі де бітпейді екен. Енді не істейміз? Шақтан атпен қорғанып, келесі жүрісте ауыз түйіс жасауға болады. Жарайды. Сіздердің кезектеріңіз, мырзалар. Қандай ауыз түйіс жасаймыз? Қысқа ма, ұзын ба? Ереже бойынша тек қысқасын жасай аламыз ау деп қорқам. Ал неге ұзын жаққа ауыса алмаймыз? Бұны түсіну үшін ережені еске түсірейік. Ауысатын патша кеме жаққа қарай екі шаршы жүруі тиіс. Ал кеме патшадан өтіп жанына орналасады. Ол есімде. Міне, патша екі шаршыға секірмейді. Кеме жаққа қарай еңбектейді десек те болады.
еңбектеу барысында қара уәзірдің соққысына ұшырайды. Бұл өткелде алу кезіндегі қауіпті алаң сияқты ма? Өте дұрыс айтасың. Сөйтіп патшаға шақ қойылады. Ал бұған тыйым салынған. Сондықтан да қысқа ауыз түйіс қана болуы мүмкін. Не болды? Қиын ба? Біз алмайтын асу жоқ. Жарайды. Оны әлі көре жатармыз. Тағы да сендердің кезектері. Көрдіңдер ме, қандай жақсымын? Әрине. Сонымен қысқа жаққа ауысуға болмайды, өйткені патша қауіпті алаңнан өте алмайды. Ал өзін ауыз түйісте қиратылған алаңнан кеме өтеді. Солай жасай ала ма? Патшаға қарағанда кемеге қауіпті алаңнан өтуге рұқсат етілген. Тамаша, ұзын ауыз түйіс жасаймыз. Міне осылай, бұған не дейсіз? Бізді жеңе алмайтыныңызды мойындаңыз. Қалай дәтің барат, боқмұрон! Ол дұрыс айтады, сен жеңілдің, бірақ әлі де мойындағың келмейді. Айналаңа қара, мына әлемді мен билеймін. Тек мен ғана!